Қазақстан мен Қырғыз елінің сарбаздары бірігіп оқу-жаттығу өткізді. Жауынгерлер таулы аймақтарда түрлі кедергілерді еңсеріп, арнайы тапсырмалар орындады. Толығырақ келесі сюжетте. Теориялық және практикалық сабақтар барысында екі елдің әскери қызметшілері таулы, тактикалық арнайы даярлық элементтерін пысықтап, әскери топография мен байланысты ұйымдастырудағы білімдерін жетілдірді. Земля 21, я гроза 3, прием! Одан басқа екі елдің әскери бөлімшелері құрама жасақ құрамында қарсыластың барлауына дайындалу және жүргізу заңсыз қарулы құрылымдарды оқшаулау бойынша арнайы операцияны орындады. Наблюдаю подход разведывательных дозоров. Ыстықкөл аңыраққа 2019 оқу-жаттығуы бірлескен жұмыста екі елдің бөлімшелерінің шынайы жауынгерлік әзірлігін, үйлесімділігін бағалауға мүмкіндік берді. Қазақстан қарулы күштерінің атынан оқу-жаттығуға екі арнайы мақсаттағы топ және бір брондалған топ қатысты. Барлығы 30-ға жуық әскери қызметші. Таулы дайындық маңызды практикалық кезең болды. Қазақстан қарулы күштері әскери қызметшісінің айтуынша, біздің жеке құрам сақтандыруды пайдалана отырып, тауға өрмелеу мен түсу, сондай-ақ таулы жерде қозғалу бойынша жаттығуларды сапалы пысықтады. Қырғыз мемлекетінің арнайы мақсаттағы топтармен бірігіп, тактикалық іс оқу жаттығуларына кірісудеміз. Ең бірінші кезең ол практикалық түрде таулы аймақтарда сақтандырғыштың көмектерімен таудан түсу және көтерілу, содан кейінгі жауынгерлердің әрі қарай іс-қимылдарының дұрыс атқару болып есептеледі. Командирлер үшін осындай шара жеке құрамды тыңғылықты дайындау үшін керемет мүмкіндік болса керек. Барлық жеке құрам толықтай дұрыс меңгеріп, таулы аумақтан түсуге жүзеге асыруда. Ендігі кезең ол біріккен топтармен бірге арнайы мақсаттағы жаттығуларды орындау. Қазақстан мен Қырғызстан қарулы күштері бөлімшелерінің мұндай бірлескен жұмысының форматы жиі түрде жүргізіліп тұратынын айта кеткен жөн. Өткен жылы аңыраққа 2018 оқу-жаттығуына екі мемлекеттің 300-ден аса әскери қызметшісі қатысты. Өмір Әнуарбек, Алматы телеарнасы.